Bugün Ordubasi Audandagı Amanattıktar bas kosta. Madeniyet üyinde partiya müşeleri, Audandık Maslihat deputattarı jäne tırgındardın katısуымен Amanat partiya uyumunun jinalısı ötti. Kezdesu barısında ötken jıldarı partiyada atkarılgan birkaçar jımıstar men sayasi kengisti kayta talkılau bağıtı boyunşa birneşe mäsele aytıldı. Мемлекеттік әнұранмен басталған жиынның күн тәртібінде үш мәселе қаралды. Оның ең алғашқысы 2021-2022 жылдары атқарылған жұмыстар туралы есептер болды. 2022 жылы 5 маусымда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес республика көлемінде референдум өткен еді. Конституциямызға өзгерістер енгізу мақсатында ұйымдастырылған маңызды таңдауда Аманат партиясы Ордабасы ауданында штаб құрылып, тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Нәтижесінде аудан тұрғындарының 82,9% референдумға берсене қатысты. Одан бөлек жиын барысында Аманат партиясында жүзеге асқан жобалар да баяндалды. 2022 жылы біздің ауданымызда 13 бастауыш партия ұйымы болды. Жылдың қорытындысы бойынша 3794 партия мүшесі есепке алынды. Партия мүшелерінің қозғалысы бойынша жалпы 165 адам қабылданып, 107 адам партиядан шығарылды. Партиялық жарна бойынша 2022 жылы 11 миллион 886 мың теңге мүшелік жарна жиналып 101% орындалды. Аманат партиясы Ордабасы аудандық филиалы қоғамдық қабылдау бөлмесі 2022 жылдың басынан мемлекеттік мекеме басшылары мен облыстық аудандық мәслихат депутаттары, сондай-ақ нотариус, адвокат, медиатор, документолог жүйесінің контакт центр модулы бойынша 167 қоғамдық қабылдау өткізді. Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Абасов Қайнар Бегауылының Ордабасы ауданында өткізген кездесулер кестесіне сәйкес 19 ақпан күні Шуварсу ауылы округі Шуварсу ауылында қоғамдық қабылдауы өтті. Түркістан облыстық мәслихат депутаты Әбіш Дулатбек Назарбекұлының алдын ала әлеуметтік желілерге жариялаған хабарландырулары бойынша жыл басынан бері 8 жеке қоғамдық қабылдаулар өткізілді. Аманат партиясының жаңа саяси бағыты 2023 жылдың наурыз айында іске қосылған. Абыройы мен беделі асқақ жеке азаматтық ұстанымы бар белсенділерді жұмысқа тарту басты мақсат. Осы қадам арқылы алдағы уақытта да тек аймақтың емес, мемлекет мәселесі шешіліп, сындарлы саясат жүзеге аса бермек. 2023 жылдың партия мүшелерінің сандық сапалық құрамына тоқталсам, республика бойынша Аманат партиясы мүшелерінің саны 780206 адам болатын болса, облыста 79966 адам. Ал біздің 12 бастауыш партия ұйымы біріктірілген ауданымызда 3861 партия мүшесі бар. Халық саны 128500 адам құрайтын біздің аудан үшін 3861 партия мүшесі өте аз. Партия мүшелерінің санын арттыру бағытында алдағы уақытта жаңадан сайланған бастауыш партия ұйымдарының төрағалары тиісті жұмыстар атқаруы қажет. Келелі кездесуде күн тәртібіндегі үш мәселе талқыға түсіп, дауыс берілді. Аманат партиясы Ордабасы аудандық филиалынан облыстық партия филиалының кезекті есеп беру сайлау конференциясына сайланған делегаттар тізімі де бүгінгі жиында мәлім болды. Олардың қатарында облыстық мәслихат депутаттары, жеке кәсіпкерлер, құрметті азаматтар бар. Сымбат Науқан, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.